Hey, бәріңе сәлем достар, сіздермен бүгін мен Әлинұр қызы арнасы. Бүгін біз деген фермер болып жұмыс істейтін боламыз достар. Бүгін мен деген мердан рұқсат сұрап алдым достар. Менің досым екеуміз фермер болып жұмыс істейік те сұрап алдық достар. Ал біз ферма болып жұмыс істейтін боламыз. Қазір достар, біз деген, мен деген мынандай заттар істеп алдым достар. Өзіме ферма андай заказ бердім осындай заттар. Міне бір балшық бар. Мына киіп аламыз суға түскенде. Нәрсе болмас. Су алып аламын екі бутылка. Енді мен ана досымның үйіне барып келейін. Сосын барайын. Мен екі итім бар, сол екеуіне ат таңдап қойыңыздар достар. Мен енді бардым, ол ұйықтап жатқан шығар қазір достар. Қазір баратым. Қазір тоқтат. Анау ояу. Қазір ояу. Достар, ал тоқылдатайын. Достар, шоу тоқылдаттым. Ой, кім боле? Досым, қалайсың? Қалай, жақсы. Алик деген досыма келдім. Ал достар, бүгін біз деген ферма болып жұмыс істейтін. Сенің бағана мотыгың қайда осындай? А? Мотыгың. Мынандай ше. Ал, міне. Болды, алыпты достар. Ал біз видеомызға кеттік. Ал бірінші біз деген мынадан бастайық. Досым, кеттік мына істейге. Сен ананы істе, мынаны шап. Аны. Иә, соны шапты қайта бек. Достар, достар, міне біз істеп жатырық. Өтпей қойшы. Достар, сіздер құрытпай арнаға жазылып кетіңіздер. Жасадым ба? Кеттік, екіншісіне барайық. Міне, енді екіншісіне барайық. Достар, бұл жұмыстан мер бізге 25 мыңдай ақша беретін болады. Қазір не қайта? 25 мыңдай аламыз. А мына егеміз де. Достар, міне біз мотыгамен істеп отырмыз. Міне. Суға түсіп кеткенде осылай аламыз да, сол үшін шлеп қойып алдым достар. Достар, міне істеп отырмыз. Досым қалай, нормально ма? Кеттік, ал мынаны істейік. Достар, міне істеп отырмыз. Міне, ал суға түсіп кеткен. Достар, бүгіндікке осы екен. Бүгін ферма жүзі бар екен, бар. Жүр, досым. Мынау бар әлі. Сәбіздер істей. Ой, бар екен. Қарным ашты. Ой, кеттім. Досымның скиніне мынандайына қойыңыздар. О да нет. Бізде бір-бірімізде скин көрінбей жатыр. Неге екенін білмеймін достар. Амандасып кетсек, мен видео түсіріп жатырмын. Менің атым Алик. Алик десеңдер болады. Иә, оның YouTube каналы да бар достар. Ой. Описаниеда болады. Ой, кешір, кешір, кешір. Достар, енді біз мыналардың өскенін күтетін боламыз. Ал сіздермен болған мен. Ал енді күтеміз. Ей, бәріңе сәлем достар, қайттық. Қайтты достар, бәріңе сәлем достар. Бүгін екінші күн достар, ал біз енді қайттық. Ана өскен шығар деп ойлаймын. Қазір жаңбыр жауып кетті достар. Ал біз мен досыма барып келейін достар. Досыма барып келейін. Е, мынау кәдімгідей өсіп кетті ғой достар. Кеттім. Тоқылдатайын досымның есігін. Мен ғой. Алик, қалайсың? Қайттық. Қалайсың? Кеттік ғой. Енді қайта істейік. Қолымдағы анау. Ферма болып жұмыс істейді. Тапсырдым енді. Мер, мер, мер деп тұрмын. Мер. Мынаны екпейсің бе енді? Екпейсің бе? Қайсыны? Міне. Да, да. Сен сындыра берме, еге беремін, давай. Достар, сіздер просто хотя бы лайк пен подписка етіңіздер. Мынау екке тіркеліп кетіңіздер, колокольчик басып кетіңіздер. Достар, мен барынша бәрін егіп жатырмын. Ой, қатты дауыс. Ой, достар, қуып жатыр. Мына. Ой, досым, мынау бар екен ғой. Достар, міне әлі салып отырық біз де. Ананы істемей. Достар, қазір мерға барып ақшасын аламыз, достар. Бұл мер. О, болды, достар, қазір, достар, енді біз мерға барып ақшасын алатын боламыз. Мер, мер қайда? Мер сен. Ар жақта ғой мер. Міне, достар, мердің үйіне кетіп қалдық. Қайда? А, міне. Мердің үйі, достар, мер бар ма? Мер жоқ. Қазір, достар, мер тапқан соң ары қарай жалғастыратын боламыз. Достар, мерді біз әрең таптық, сосын ол бізге ақшасын беріп, ары қарай екінші күнде жұмыс істей. Ал бүгін біз осымен видеоны аяқтайтын боламыз. Ал сіздермен болған мен Алинұр қызы. Ал пока-пока, чао. Және менің қасымда досым Алик. Сау болды. Сау бол, достар. Ал сіздермен болған ертең видео түсіретін боламыз. Ал пока-пока. Пока. Чао.